Жалаңашкөл оқиғасына биыл 55 жыл. Тарихқа үңілсек, бұрын екі алып мемлекет КСРО мен Қытай бір-біріне қару кезенген кез болатын. Бірден бір себеп Қытай жауынгерлерінің шекарамызды заңсыз кесіп өтіп, кеңес әскерилеріне оқ жаудыруында. Бұл қақтығыс 1969 жылы 13 тамызда таңғы сағат 7:55-те басталған. Ұрыс 1 сағат 5 минутқа созылды. Ол кезде көл жағасындағы шағын поселкеде шекарашылар мен ауа райын бақылау станциясының қызметкерлері тұрған. Олардың арасында ақтөбелік азаматтар да болған. Жалаңашкөл оқиғасының куәгерлері Ақтөбеде де бар. Редакциямызға келіп, естелігімен бөліскен азамат жастар тарихты білуі керек. Это все-таки. Бүгін 13 тамыз күні Жалаңашкөл оқиғасына 55 жыл толып отыр. Бұл Жалаңашкөл 133-ші шекара отряды. Остан 55 жыл бұрын Қытай сарбаздарымен қақтығыс оқиға болды. Екі төбе заңсыз басып алынды. Біз жаумен ұйық тіресіп беріспедік. Қасымдағы шекарашылар қаза тапты. Осы оқиғаны жастар білсекен деймін. Бұл да тарихымыздың бір бөлігі ғой. 18 тамыз ел тыныштығы үшін күндіз түні күзетте тұрған шекарашылардың кәсіби мерекесі. Халқымыз үшін қастерлі ұғым болып саналатын, ата-бабадан қалған жерді қорғау, мемлекеттік шекараны күзету үлкен абырой, маңызды жауапкершілік. Бүгінде Ақтөбе облысында 4 шекара қызметі бар. Олар Жайсаң теміржол бекеті, Әйтеке би ауданы, Әлімбет пен Шалқар станцияларында орналасқан. 1967 жылы болған 13 тамыздағы Жалаңашкөл оқиғасы байланысты осындай ауқымды түрде еске алу шарасы өтуде. Бұл шараның негізгі мақсаты сол Жалаңашкөл оқиғасында қаза тапқан біздің ерлікпен бар ер жігерін отан үшін деп, ел үшін деп қаны қалғанша еліміздің намысы үшін жан пида еткен шекарашы ардагерлерімізге, шекарашыларымызды еске алуға болып табылады. Ұмыт болып бара жатқан күн. Сергей Жерновой Жалаңашкөл оқиғасы жайлы осындай пікірде. 50 шақты сарбазымыз өз жерімізге 200-ден астам шекара бұзушыларды кіргізбей қуып шықты. Бұл қарулы қақтығыстан қорғаушыларымыз зардап шегіп, қаза тапқандар да бар деп еске алады. Ақтөбеден Жалаңашкөл заставасындағы қақтығысқа 25 сарбаз қатысқан. Олардың дені қаза тапты. Назма Есболсынова, Влад Рагушев, Тәулік.